Елімізде шомылу маусыма басталғаннан бері 102 адам суға кетті. Оның 35-і бала. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі Ақылбек Ахметжанов мәлімдеді. Оның айтуынша демалушылардың суға батып кетуіне көп жағдайда өз күшін асыра бағалау, балаларды қараусыз қалдыру және мас күйінде шомылу себеп болып отыр. Жалпы соңғы 10 жылда 2000-нан астам адам суға кеткен. Сондай-ақ жыл басынан бері су айдындарын тексеру кезінде 250 адам тілсіз жаудан құтқарылды. Оның 63-і бала. Суға батып қайтыс болғандардың 85%-ы рұқсат етілмеген, қауіпсіздігі қамтамасыз етілмеген су көздерінде орын алып отыр. Бүгінгі таңда елімізде 85 мыңнан астам өзен, 48 мың көл бар. Оларда әкімдіктердің шешімен 708 рұқсат етілген және 5 мыңға жоқ шомылуға тыйым салынған орындар бекітілген. Барлық тыйым салынған учаскелер ескерту белгілерімен жабықталған. Мұндай жерлерде шомылған адамдар әкімшілік жауапкершілікке тартылады.